Сәлеметсіздер ме, құрметті YouTube көрермендері. Бүгін мен сіздерге жаңа жылдық шыршаны жасап көрсететін боламын. Ең оңай әрі тез жасалу жолын көрсететін боламын. Яғни мен осы вырубка арқылы, яғни штамповка арқылы жасайтын боламын. Бұл менен дайындау өте тез әрі оңай болады. Бұнда 3 түрлі болады: үлкені, орташасы әрі кішісі. Біз үшеуінде пайдаланамыз. Әрі звездочканы пайдаланамыз. Бірінші осындай мен қоңыр мастиканы қалынырақ етіп жайып алдым. Енді жасап көрсететін боламын. Осы мастиканы 4 бұрышты кесіп аламын. Сіздер домалақ етіп, штамповка болса домалақ етіп жасауға да болады, асты жағын. Бұл бізде астына кетеді вилкамыздың, шыршамыздың. Шыршаны егер де үлкен қылып жасағыңыз келсе, үлкенірек шпажканы пайдаланыңыз. Ал маған кішкентай болғандықтан, кішкентай шпажканы осылай міндетті түрде осы шпажканың көмегімен жасаймыз. Енді жасыл мастикамызды аламыз. Осылай күлелеп ең үлкен вырубкамызды аламыз. Осыны енді осылай шпажкамызға салып шыға береміз. Бесеу, алтауын шығарсақ болады әрқайсысынан. Енді орташа вырубкамызды аламыз. Мұны осылай үсті-үстіне қойып шыға береміз. Осылай мұны дайын болып келе жатыр. Енді біреуін саламыз, одан кейін кішкентай вырубкамен жасаймыз. Енді ең кішкентай вырубкасын аламыз. Ең үстіне ең кішкентай кетеді. Дәл ортасынан өстіп жабыстырып шыға береміз. Мұны осылай
тағы біреуін. Енді ең үстіне біз осылай қалынырақ етіп жайып аламыз сары мастикамызды. Осындай звездочкамызды қоямыз. Клеймізді жағып, міне біздің жаңа жылдық шыршамыз дайын болды. Енді бұны безендірсеңіздер де болады, әдемілесеңіздер де болады. Ол үшін осылай әртүрлі, неше түрлі түсті мастикаларымызды алып, осылай домалақтап жабыстырып шықсаңыздар болады. Мына біздің елкамыз, яғни шыршамыз жаңа жылдық. Енді бұны әдемілейміз. Әр жеріне осындай мастикаларды домалақтап жабыстырып шықсаңыздар болады. Осылай. Не болмаса осындай дайын силикондарды бантик шығарып, не болмаса мишка шығарып, неше түрлі нәрселерді шығарып, осылай әдемілесек, шыршамыз одан да әдемі болып шығады. Міне сіздерге жасаған шыршам жаңа жылдық ұнады деп ойлаймын. Осы веревканың көмегіменен тез дайындауға болады. Сіздерге ұнаған болса, маған міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер.